Ал енді бүгінгі өтіп атқан мына біздің түркологиялық форумымыздың маңыздылығы қазіргі Есенге дейміз ғой енді. Тамады елдерінің аймағындағы бір түрк әлеміне деген бір ғылыми орталықтың негізгі ошағы болғаны бүгінде айғақ болып тұр. Мынау бүгінгі өтіп атқан ненің Қаржыбай бауырымыздың осы 70 жылдығының өзі Қазақстанның егемендігінің арқасында осындай үлкен бір түркологиялық орталық ашылып, соған иелік жасап жатқанымыз бұл үлкен ғылыми деңгейдегі жетістік деп қараймыз. Ал енді Қазақстанда мұндай орталықтың ашылуының себебі барлығы ол мына біздің елімізде мысалы антропологиялық зерттеулерге қарағанда соңғы 4000 жыл ішінде біздің еліміз бен жерімізде ешқандай бөтен бөгде тайпалардың басып кірмегені, сосын өз жерінен жаңағы тұрақты тайпалардың сыртқа ауып кетпегенде айғақ болып отыр. Олай болатын болса, біздің жеріміздегі түрік тілінің көнелігі кемінде 4-5 мың жылға баратындығы айғақ болып отыр. Өйткені тілді кім уағыздайды? Адам уағыздайды. Егер адамда ауып кететін, миграция жасайтын жайы болмаса, өзінің 4-5 мың жыл тұрақты орны болса, оның тілі өзінен өзі қалай өзгереді? Өзгермейді. Сондықтан менің біраз зерттеулеріме қарағанда біздің қазақ халқының жалпы түрік әлемінің тілінің көнелігі кемінде бір 4-5 мың жылға кететіндік айғақ болып отыр. Өйткені тұрақтылық. Егер адам тайпалар тұрақтылық жасаса, оның тілі де мәдениеті де өсіп өнуі де қандай ондай сырттан кірмелік жасамаса, өзі ауып кетпесе өзгерістер болуы мүмкін. Сондықтан бұндай мәселелердің келгенде түрік әлемінің тілінің көнелігі Олжас Сүлейменов айтып жүргендей өте орынды және нақтылы деп ойлаймын.